Пән атауы қазақ тілі 4-ші сынып, бөлім атауы ғарышқа саяхат. Сабақтың тақырыбы өткен шақ, ғарышқа жол. Сабаққа негізделген оқу мақсаты тыңдаған материал бойынша негізгі тұсын белгілеп алу және солардың негізінде мәтіннің мазмұнын айту. Етістікті тиісті шақта, өткен шақ, келер шақ, осы шақта қолдану. Бағалау критерийі: тыңдалған мәтінге пікір білдіремін, етістікті өткен шақта қолдана аламын. Ендеше оқушылар, алдыңғы білімді еске түсіріп көрейік. Тест тапсырмалардың орында. Етістіктің қандай шақтары бар? А жауабы: ерте шақ, осы шақ, келер шақ. Ә жауабы: өткен шақ, осы шақ, келер шақ. Б жауабы: келер шақ, алдыңғы шақ, осы шақ. Дұрыс. Ә жауабы: өткен шақ, осы шақ, келер шақ. Келесі сұрақ: осы шақтың сұрағы. А жауабы: не істедім? Ә жауабы: не істеп отырмын? Б жауабы: не істемексің? Дұрыс. Ә жауабы: өткен шақты тап. А. Жүгірдің. Ә. Жүрмін. Б. Ұшып келемін. Дұрыс. А. Жүгірдің. Өткен шақтың сұрағы. А. Не істедім? Ә. Не істеп отырмын? Б. Не істемексің? Дұрыс. А. Не істеп отырмын? Жарайсыздар. Тыңдалым. 18-ші жаттығу: ақиқатқа айналған арман. Авторы Айдын Айымбет. Ақиқатқа айналған арман. Біздің бала кезімізде екінің бірі ғарышкер болуды армандайтын. Жұлдыздарды жақыннан көріп, сол кезде беймәлім көрінген әлемге сапар шегу көпшіліктің тілегі еді. Олардың арасында мен де бармын. Бірде әкем маған аспан әлемінің құпияға толы сырлары туралы жан-жақты әңгімелеп, артынша ай, түрлі жұлдыздар, жалпы ғаламшардың суреттерін көрсетті. Сол кезде көңілімде оянған қызығушылығымды сөзбен жеткізу қиын. Сонда өзіме өскенде қалайда ғарышкер боламын деп мақсат қойған едім. Сол арманның жетегімен жоғары оқу орнында оқыдым. Жатпай тұрмай іздендім. Ғарышкер болу үшін алдымен табиғаттан берілген мықты денсаулық керек. Сонан соң оқу-жаттығу жұмыстарын бір күнге де үзбеуге тиіссің. Таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейінгі әр минут жоспарланған жаттығулар. Ол жерде сен спорт шеберіне қойылатын талаптарды орындайсың. Талап күшті. Жоғарыда аталған екі нәрсе де менде болғандықтан шығар. 6 жылғы қызу дайындықтан кейін ақыры ғарышқа ұштым. Халықаралық экипаждың құрамында болдым. Менімен қосқанда 6 елдің өкілі ғарышқа ұшты. Бастан кешкен қызықтарымыз да бір-бірімізден үйренгеніміз де болды. Бәріміз де ғарыштан түсірілген жердің суретін талай көрдік. Жер жып-жылы, дөңгелек екенін білемін. Бірақ ғарышта барлығы басқаша екен. Көктен жер алақандағыдай көрінеді. Ол сондай нәзік, кішкентай қорғансыз. Өзімнің жеткені, біз оны, жерді аялауымыз керек. Оның қадірін әлі де сезіне бермейтініміз рас. Ғарыштан жерге түскен соң өмірге, қоршаған ортаға деген көзқарасым түбегейлі өзгерді. Өзіміз мекендейтін ғаламшарды сақтай білуіміз керектігін жете түсінгендей болдым. Айдын Айымбет. Оқушылар, мәтін кім туралы?
Әрине, Айдын Айымбетов. Оның ғарышқа ұшуы туралы. Ол туралы не білесіздер? Дұрыс айтасың. Айдын Ақанұлы Айымбетов қазақ ғарышкері, Қазақстан Республикасының азаматы. Космосқа ұшқан әлемнің 545-ші ғарышкері, Қазақстан халық батыры. Жарайсың. Етістіктер іс-әрекеттің жүзеге асу мезгілін білдіреді. Етістіктің 3 шағы болады. Осы шақ, өткен шақ, келер шақ. Осы шақ етістіктері сөйлеп тұрған кездегі іс-әрекетті білдіреді. Мысалы, қазір математикадан есеп шығарып жатырмын. Өткен шақ іс-әрекеттің бұрын болып кеткені білдіреді. Мысалы, мектепте сабақта болдым. Ағылшын тілінен қосымша сабаққа қатыстым. Бассейнде жүздім. Келер шақ іс-әрекеттің алдағы уақытта болатынын білдіреді. Мысалы, ертең кешке Викимен қыдырамын. 2 күннен кейін Болатпен шахмат ойнаймын. Демалыста Данаға балықтар жайлы айтып беремін. 19-шы жаттығу. Жазылым тапсырмасы. Мәтінді қатесіз көшіріп жаз. Ғалам осыдан 10-20 миллиард жыл бұрын ғарыштық жарылыс нәтижесінде пайда болған. Бұл ғарыштық жарылысты үлкен жарылыс деп атап кеткен. Жер мен күн жүйесінің басқа ғаламшарлары осы шаң мен газдан пайда болған. Ғалам энциклопедиясынан. Мәтінді қатесіз көшіріп жаз. Етістіктерді не істеді сұрағына жауап беретіндей етіп өзгерт. Не істеген, не істеді деген сұрақтарға жауап беретін етістіктерді өзара салыстыр. Ал қане, өз жауабыңды тексер. Болған. Не істеген? Болған. Не істеді? Болды. Кеткен. Не істеген? Кеткен. Не істеді? Кетті. Ал ендеше, екі етістіктерді салыстырып көрейікші. Болған. Бұрын болған, бұрынғы уақытта жасалған іс-әрекеттерді білдіреді. Болды. Жазылым тапсырмасы 20-шы жаттығу. Сөйлемдердің қатесін түзетіп жаз. Жарық күннен бізге дейін 8 минутта жетеді. Жердің тартылыс күші адамның денесін төмен басып тұрады. Ғарышқа ұшқан ғарышкердің бойы 6 сантиметрге дейін ұзарады. Адам баласы скафандрсыз ғарышта 92 секунд қана шыдайды. Сөйлемдердің қатесін түзет. Таптың ба қатесін? Ендеше өз жауабыңды тексеріп көр. Ғарыш. Жарық күннен бізге дейін 8 минутта жетеді. Жердің тартылыс күші адамның денесін төмен басып тұрады. Ғарышқа ұшқан ғарышкердің бойы 6 сантиметрге дейін ұзарады. Адам баласы скафандрсыз ғарышта 92 секунд қана шыдайды. Дұрыс айтасың. Сантиметрге скафандрасыз деген сөздер қатемен жазылған. Жарайсың. Бүгінгі біліміңді тексеру үшін тапсырма. Бос орынды толтыр. Шақ етістіктері іс-әрекеттердің. Бүгінгі алған біліміңді тексеруге арналған тапсырма. Бос орындарды толтыр. Шақ етістіктері іс-әрекеттердің бұрын болғанын білдіреді. Бірінші жақтағы сұрағы. Екінші жақтағы сұрағы. Үшінші жақтағы сұрағы.
Өз жауабыңды тексеруге дайынсың ба? Ал ендеше, бастайық. Өткен шақ етістіктері іс-әрекеттердің бұрын болғанын білдіреді. Бірінші жақта не істедім сұрағына жауап береді. Екінші жақта не істедің? Үшінші жақта не істеді? Мысалы, ұштым, ұштың, ұшты, жарайсың. Ендеше, бүгінгі сабағымыздың мақсатына жеттің бе? Тыңдалған мәтінге пікіріңді білдіре алдың ба? Етістікті өткен шақта қолдана алдың ба? Өз біліміңді бағалап көр. Жарайсың, сенің қолыңнан бүгін келді. Үйге тапсырма, Айдын Айымбетов туралы мәлімет жинақта. Сау болыңыз.